Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен өте нәзік, жұмсақ, ауызда еритін творожный пирог дайындайтын боламыз. Алдымен табамызға бөлме температурасында еріп тұрған сары майға қантты салып, осылай толықтай ергенше араластырамыз. Егер қантымыз ермей қалса, біздің тестамыз қатты болып қалуы мүмкін. Сондықтан қантымыздың толықтай ергені дұрыс. Онан соң жұмыртқаны салып, тағы да араластырамыз. Ұнға қопсытқышты қосып, араластырып, біздің жұмыртқалы массамызға осылай електен өткізе отырып қосамыз да. Онан соң жұмсақ қамыр болғанша илейміз. Қыздар, артық ұн қосып қажет емес, себебі біздің қамырымыз қатты болып қалуы мүмкін. Сондықтан белгіленген ұн мөлшерінен артық ұн қоспаңыздар. Бізде осындай жұмсақ қамыр шығуы қажет. Енді бұны салафанға салып, шамамен 15-20 минутқа тоңазытқышқа қалдырамыз. Салмасын дайындап аламыз. Творогқа қант, қаймақ, жұмыртқа, крахмал, соңынан ванилинді қосып, жақсылап блендердің көмегімен бір келкі масса шыққанша араластырып аламыз. Бізде осындай бір келкі қою масса шығады. Енді формамызға пергамент қағазын төсеп, біздің тестамызды жан-жанына бортиктер шығара отыра жайғастырып шығамыз. Салмамызды құйып, онан соң жанындағы бортиктері егер үлкен болып кеткен болса, осылай шанышқының немесе қолымыздың көмегімен түсіріп шығамыз. Онан соң шамамен 160 градуста 45 минутпен 1 сағаттың арасында пісіріп аламыз. Пирогымыз толықтай суығаннан кейін ғана кесіңіздер. Пирог өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде сіздерге дайындап көруге кеңес беремін. Сіздермен бірге болған Балзия Ақжол. Егер де видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта өте керемет рецепттермен бөлісетін боламын.